Оғыздаған бауырымның көрермендеріне ассалаумағалейкум. Бүгінгі Қазақстан Республикасы парламент қабырғасында талқыланып жатқан құйтырқы заңдар туралы айтатын боламын. Ол заңдарды дайындап жатқан депутаттар Бақытбек Смағұлұлы, Мұрат Бақтиярұлы, Нуркина, Сейдуманов, Никитаева деген осы бес азаматшалар талқылап жатыр екен. Отбасындағы зорлық-зомбылыққа бағытталған заң жобасын қазіргі таңда қазақ қоғамы да резонанс тудырып отыр. Өйткені 5-ші баптың 11-ші тармағында ұлыңыздың рұқсатсыз сүндетке отырғызу, қызыңыздың рұқсатсыз құлағын тесіп сырға салу деген мүлдем рұқсатынсыз істелмейді деген. Егер де істеп қойсаңыз, арнайы жасақталған мекеме келіп ұлыңызды да қызыңызды да алып кетеді екен. Сол жақта мүлдем бөтен адамдың қолдарында тәрбие табады екен. Әрі қарай ол балаңыз бен қызыңыздың тағдыры не болады, ол заңда жазылмаған. Бір Құдайға аян. Одан тыс 10-12-ге келген ұл мен қызыңызға жыныстық қарым-қатынаста бола беруге рұқсат етілген. Және де бір жыныстық отбасын құру, бір жыныстық отбасы құру дегенді қазақ бұл өмірде түсінбейтін шығар деп ойлаймын. Өйткені бұл заң жобалары Амстердам мен Копенгагенде, Еуропа елдерінде тікелей бізге тықпалау барып тұрған сорақылық деп ойлаймыз. Өйткені қазақ деген халықтың біздің эрамыздан алдын 3000-4000 жылдық тарихы бар, бізге дейін сақ, ғұн болған, кешегі түрк қағанатын құрған бабалар, қарақаниттер заманынан келе жатқан салт дәстүр, кейін Шыңғысхан әскерімен кеп, одан кейін ыдырап Алтын Орданың тікелей мұрагері ретінде қазақ баланы қалай тәрбиелеуді Европа бізден үйренсін деп айтқым келеді. Өйткені майдан қыл суырғандай қылып, бүкіл салт дәстүрі, әдет-ғұрпы, тарихы, әдебиет мәдениеті баяғыда қалыптасқан қазақ халқы ол соған тікелей бағытталған, біздің ұлымызды қалай тәрбиелеу керек, қызымызды қалай тәрбиелеу керек, бұл ешкімнен сұрамай-ақ, жеті рет ойла, бір рет кес, он бәленің тоғызы тілден екен, өнер алды қызыл тіл деп ата-бабаларымыз бізге дейін айтып кеткен. Сондықтан өз заманында ағылшынның жазушысы бар, Дэвид Кристал деген жазушы. Сол кісі кітабында айтады, кез келген мемлекеттің ата заңын, конституциясын, кез келген заң жазардан бұрын сол елдің тарихына, әдебиетіне, мәдениетіне, дініне, тіліне аса мән білген абзал. Содан кейін барып зиялы қауым өкілдерімен талқылап, ақылдаса отырып, сол елдің мұқият жануарлар әлемін, өсімдіктер әлемін, және де тау, тас, су бүкіліне мән бере отырып жазылса, сол заң сол ұлтқа, сол мемлекетке ғасырлар бойы қызмет етеді деген. Міне керемет дүние. Өте орынды жазып айтқан ол кісі. Сондықтан біздің қазіргі таңда шығып атқан заңдарға қарап отырып, адамның құйқашасы шымырлайды. Өйткені осыдан бірнеше жыл бұрын көлігіңізде кетіп бара жатып, балаңызды арттағы отырған орындыққа арнайы коляска отырғызбаса, жүруге рұқсат етілмейді. Еттіп, министрлер үйінің алдында полициялар тұрып алып, кез келген өтіп баратқан көлікті тоқтатып, коляска жоқтардың бәрін айыппұл салды. Тіпті депутаттардың өздерінің жүргізушілеріне сөйтіп айыппұл салғандықтан, ол заң бір күнде тыйылды. Бұлардай шулап кетті бүкіл депутат сол кезде. 2014 жыл болса керек. Сол сияқты өйткені қоғаммен, ой-пікірмен санаспағандықтан осы бүйректен сирақ шығарып, бірден ат үсті қарап, бармақ басты, көзді қысты деген сияқты заң шығара салғанның себебі, соның себеп салдарынан осындай түйіндеп отыр. Резонант қоғамда туылып атқан соншалықты министрлер үйінің алдына бір топ белсенді әйелдер барып еді. Не министр, не әкім, не депутат, су жаңа депутаттарымыз шығып, халқым не болып жатыр, осы деп салиқалда сауатты тілде түсіндіретін бір адам болмағанына біз қатты қынжылдық. Өйткені осыны сырттай бақылап отқан қаншама адамдар
ziyalı kamu. Ütkene birden jasaqtalgan polisiya kelip kolun qayırıp UAZ-ке салып, ішкі істер министріне алып кетеді. Бізде тек қана сол жүйе қалыптасқанда бірден өз пікіріңді айта алмайсың. Тыңдайтын құлақ жоқ. Әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Бізде билікте отырған азаматтар соншалықты құлағы тас керең, көзі көрмейді, көрме, адам түсініп болмайды да. Адам деген өз халқына олар жау емес. Бірден қайдағы бір экстремист, террорист дейді де қолын қайырып статья қойып, ана түрмеге тығып тастаудан басқа ешқандай жүйе қалыптаспаған. Көкем ау, санасы керек қой өз халқың ғой. Бөтен ешкім жоқ. Аспаннан салбырап түскен ешкім жоқ. Сондықтан салып тастырған өзінің салт дәстүрі, әдет ғұрпына бағыттап, қазақ халқына осы заңды дұрыстап қабылдайды. Жарайды, оған да көз жұма қарайды. Егер де заң шығарғылары келіп атса, сол Қазақстан Республикасына 30 жыл тәуелсіздіктің аясында осы депутаттар шығарып атқан заңдарға қарап отырсақ, сол заңдарға өздері шығарып, өздері бағынбайды. Қарапайым бірақ мысал, үлкен көлік, Land Cruiser, джиптерді мініп алады, сол депутаттардың өздері. Сол джиптерді құжатын тексеріп қарасаң, бәрі жалғыз басты ана, не мүгедектердің артына тіркелген. Өйткені оның салығы өте қымбат. Соны төлемеу үшін заңды айналып өтеді де олар өздеріне. Тиімді қып жасаған. Бүкіл жерде өз заң шығарып, заңға бағынбайды, халықтан сол заңды талап етеді. Осындай да бола ма көкім ау? Ол дұрыс емес қой. Кез келген мемлекетте өз заманда Шәкәрім Қажы Құдайберді ол айтады, көп сөз айтқан бұрынғы білімділер пайдалансын ұқсын деп кейін келер. Сынға салмай, талғамай талапты жаз, соның бәрін қатесі жөн деп білер. Олай емес, ойласаң талай мінбар, бұрыншын қаталышын анықшын бар. У берді ме сусын деп, су берді ме көзім жұмда жұта бер деген кім бар дейді. Міне, көзім жұм бәрін жұта берген ол дұрыс емес қой. Оның ары қарай өзің қиналып қаласың оның бәрін жұта бергенде. Сондықтан бұлар үйректен сирақ шығармай, адамның ақылына қонымды дүниелерді қарастырғандарыңыз абзал деп ойлаймыз. Тіпті жеме-жемге келетін болсақ, сол заң шығарып отқан адамдардың бәрін біз зиялы қауым өкілдері білеміз, танимыз. Бақытбек Смағұл кешегі ауған соғысында қатысып келген Қызылорданың тумасы, нағыз сыр елі, жыр елінде қазақтың қаймағы бұзылмаған, сондай сыр елінде туылып өскен Бақыт Мұрат Бақтиярұлы деген ағамыз бар, тарихының докторы. Ол кісі деген қазақтың тарихынан өте жақсы біледі ғой, бізден жақсы біледі. Сондықтан ағаларымызға айтамыз, Нүкетаева Жемпиде университетінде ректор болған кісі. Бәрі ана кісі Нуркина 20 жыл сайлау басқармасында жұмыс істеген, 20 жылдық тәжірибесі бар. Бүкіл заңды бәрі бізден артық біледі. Сондықтан айналайындар, ол заңдарды талқылардан бұрын қарапайым халықтың мүддесін қорғай бастап, бір жыныстық қатынас деген ол барып тұрған сорақылық, қазақ екі дүниеде оны түсінбейді, кешіресіз. Түбегейлі өзгерісін сұраймыз, біз бір заңға қарсымыз. Жалпы егер де онсыз да Қазақстан 30 жыл тәуелсіздік кеңес одағы ыдырағаннан бері қазіргі 30 жылдың аясында еліміз жесір мен жетімдердің еліне айналдық. Өйткені атың өшкір ажырасу біздің елде шаш етектен. Екінің бірі ажырасқан қазіргі таңда. Ана бала бейкүна бала әкесіз, анасыз тәрбиеленсе, ол одан асқан ешқандай қорлық жоқ. Өйткені ол бала ертең жұрттың бәрінде әке шешесі бар, неге менде әке шешем жоқ деген сияқты күйзеліс, психологиялық травма алады, соққы алады. Әйтпесе онсыз да біз балаларымызды дұрыс тәрбиелеп жатырмыз ба, жатқан жоқпыз ба? Зорлық зомбылыққа ұшырап жатқан енді қоғам болғаннан кейін әртүрлі адамдар болады. Бірен саран болған ғой, 12 адам жазды дейді. Сол 12 адамға бола бүкіл 18 миллион халыққа осындай заң шығару ол қаншалықты ақылға қонымды, біз түсіне алар емеспіз. Онсыз да біз қазіргі таңда неше түрлі қоғамда қордаланған мәселе шаш етектен, халқының қамын ойлайтын мына Тұрмаханбет Стилеуов кезінде айтқан екен, қайратты туған ер адам қамын ойла халқыңның, жесір менен жетімнің өзі бол жүзі жарқынның дейді. Халқын қамын ойлау керек қой. Жетім жесірді тендіретіп қоймау керек. Бір жесірін жылатпаған, жетіміне ала көзбен қарамаған қазақтың ұрпағымыз ғой. Біз деген керек болатын болса сол еуропалық заң шығарғыш жаңағы парламенті
Bizden gelip üyrensin. Biz kazak san qasırlar adet qorpımızda salt dastırımızda bärin taydan tanga tayga tanga basqanday bärin qayda qıl soğurğanday qıp salt dastırımda jazıp ketkenbiz. Onun ana salt dastır degen Seyitkenji Ahmetovtun kitaptarın oqıñızdar. Sodan keyin barıp adam aqılğa qonımdı dünyeni çıkarı kerek qoy. Zaŋ degen ol qaqpaylap oturatın adamğa tıyımdı bolğan qay jağınan jeñildeu bolğan abzal dep oylaymız. Sizlermen bolğan Jumamurat Kengesulu Şamşı, sağ bolıñızdar, aman bolıñızdar.